Жұлдыздардан жасақталған Алатау футбол командасының да алаңдағы шеберлігі шыңдалып келеді. Әлем чемпионатында алғаш рет 9-шы орынға табан тіресе, соңғы 2 жылда 7-ші және 5-ші сатыға жайғасқанды. Ал биыл Қазақстан құрамасы жартылай финалға жолдама алып отыр. Жартылай финалды ойнаймыз. Қазақ елі, жеңісті күн көп болсын. Я алатаулық әртістер үшін биылғы бәсеке тартысты да табысты өтіп жатыр. С тобында Аргентинадан айласын асырып, түркиялық құраманы женген отандық жұлдыздар күнігеше румындық әріптестерінен 4-2 есебімен басым түсті. Әрбір группада 4 команда ойнайды. Сол 4 команданың ішінде ең үздіктері бірінші орын алғандар бір-бірімен полуфинал-финал болып ойнайды. 4 команданың арасында жеребьевка болады. Полуфинал-финал. Егер екі ойынды ұтатын болсақ, чемпион боламыз. Қазіргі таңда Қазақстандық құраманың қоржынында 10 ұпай бар. Бүгін Астана уақыты бойынша Алатау командасы 23:00-де Сербия футболшыларымен жолдастық кездесу өткізеді. Ал отандық аяқ доп шеберлері үшін басты бақталастар кімдер? Ресей командасы өте жақсы ойын көрсетіп жатыр. Словения биыл өте мықты. Тағы басқалар бар негізі. 1-2 команда емес, 5-6 команда бар шығар. Алатаулық әртістердің сәтті өнер көрсетуіне жанкүйерлердің де үлесі орасан зор. Мәскеуде білім алушы қазақ жастары отандық жұлдыздарды қолдауда белсенділік танытып жатқан көрінеді. Алатау командасын қолдаған барша адал жанкүйерлер қазақстандық өнерпаздардың әңгімесін 11 маусым күні тамашалайтын болады. Серік Қазаязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары.